Есеп шығармастан бұрын біз мына нәрсені қарастырайық. Көбейтудің мәнін нөлмен салыстырайық. Мысалы, А көбейту Б болсын, оны салыстыру керек нөлмен. Яғни, мына жерде үлкен нөлден немесе кіші нөлден. Қараңыздар, егер А бізде нөлден үлкен болса, Б-мыз нөлден үлкен болса, онда оның көбейтудің мәні, осы екі санның көбейтудің мәні қандай болады? Нөлден үлкен бола ма, кіші бола ма? Үлкен. Дұрыс, нөлден үлкен болады. Өйткені мынау бізде плюс сан, мынау бізде плюс санымыз. Яғни оң сандар көбейтіндісі де оң сан болады. Яғни ол бізде нөлден үлкен. Енді есепті кішкене өзгертейік. Енді қараңыздар, А-мыз бізде кіші нөлден болсын, ал Б-мыз нөлден үлкен болсын. Онда оның мәні нөлден үлкен бола ма, кіші бола ма? Нөлден кіші, дұрыс. Өйткені мынау бізде теріс сан, мынау бізде оң сан. Екеуін көбейткен кезде теріс сан шығады, ал теріс сан бізде нөлден кіші. Енді бізде мынандай болсын жағдай. Мынау нөлден кіші, және мынау да нөлден кіші. Онда мәні нөлден үлкен ба, кіші ме? Артық. Дұрыс, нөлден артық. Өйткені мынау бізде минус сан, мынау бізде минус сан, яғни теріс сан, теріс санды теріс санға көбейткен кезде бізде оң сан шығады. Ал оң сан бізде нөлден үлкен. Тағы бір мысал қарастырайық. Егер бізде А-мыз нөлден үлкен немесе тең болса, және Б-мыз нөлден үлкен немесе тең болса, онда мәні қалай болады? Артық. Артық және қандай болуы мүмкін тағы да? Немесе тең. Дұрыс, артық немесе тең. Өйткені мынау бізде нөл болуы мүмкін тағы да. Так. Жақсы. Енді мысалдарымызға көшейік. Бүгін біз осындай теңсіздіктерді шығарамыз. Бірінші асын шығарып көрсетейік. Есепті шығармастан бұрын қараңыздар. Бізде мүмкін мәндер жиынын табу керек. Мүмкін мәндер жиыны. Бізде мына жердегі түбірдің астындағы өрнекте әрқашан теріс емес сан болу керек. Яғни оң сан немесе нөл шығу керек. Яғни біз қоямыз мынандай шарт. Мына жердегі өрнек бізде үлкен немесе тең нөлден болу керек. Өйткені ол бізде квадрат түбірдің астында тұр. Сонда бізде x квадрат азайтылған 18x қосылған 45. Ол бізде үлкен немесе тең нөлден болу керек, міндетті түрде. Жақсы. Енді қараңыздар. Бізде мына квадрат түбірдің астынан әрқашан бізде теріс емес сан шығады. Яғни нөлден үлкен немесе тең сандар шығады. Ал мына жерде бір сан шығады. Оның көбейтіндісінің мәні бізде нөлден кіші болу керек. Енді осыған қарап айтайық. Кәне айтыңыздар, мынау бізде нөлден үлкен немесе тең. Оны неге көбейткен кезде бізде нөлден кіші немесе тең болады? Теріс санды. Дұрыс, теріс санды немесе нөлден кіші болған кезде. Теріс санды немесе нөлге тең болған кезде. Міне, мынандай болу керек. Яғни мына өрнегіміз бізде теріс сан немесе нөлге тең болу керек. Сонда жазамыз бізде x минус 5-іміз ол бізде нөлден кіші немесе тең болу керек. Сонда ғана бізде теңсіздігіміз дұрыс болады. Енді осы жүйені шығарайық. Қайталап айтамын, бізде мынау екінші теңсіздік, ол бізде мүмкін мәндер жиыны. Әрқайсысын жеке-жеке шығарайық. Алдымен біріншісін шығарайық. Ол бізде үлкен не тең нөлден болу керек. Көшіріп жазайық. X квадрат азайтылған 18x қосылған 45. Ол бізде үлкен не тең нөлден. Түбірлерін табайық. Түбірлерін виеттің көмегімен табайық. X1 қосу x2-міз тең 18-ге,
Ал x1 көбейту x2 ол тең 45-ке. Кәне, табайық. Түбірлер неге тең сонда? Қандай сандар бұл? Так, 9 бен 5 келмейді мұнда. Так. Қандай сандар болуы мүмкін, айтыңызшы? Қандай сандардың қосындысы 18-ге тең, ал көбейтіндісі 45-ге тең? Қырық бесті 15-ке бөлсе қанша шығады? 3. Сол 3 пен 15 келе ма? Иә. 15 жарайды. Өйткені екеуінің қосындысы 18-ге тең, ал көбейтіндісі 45-ке тең. Сонда x1 бізде 3-ке тең, x2 15-ке тең. Жақсы. Біз бұны жартылай шығардық та қалдырайық. Енді келесіне өшейік. Келесі бізде теңсіздік ол x минус 5 кішіне тең 0-ден. X минус 5 кішіне тең 0-ден. Бұл бізде сызықтық теңсіздік, сызық теңсіздікті сіздер 6-шы сыныптан шығарып білесіздер. Ол үшін біз 5-ті оң жаққа жібере саламыз. Сонда бізде x кішіне тең минус 5 оң жаққа жегінек 5 болып барады. Жақсы, екінші теңсіздікті шығарып болдық. Енді барлығын бір координаталық сәулеге салайық. Координаталық сәулемізді салайық. Осы жерге барлық түбірлерді белгілейік. Мына жерде бізде 2 түбір, мына жерде бізде 1 түбір. Алдымен біз белгілейміз 3-ті. Одан кейін біз белгілейміз мына жерде тұрған 5-ті. Одан кейін белгілейміз 15-ті. Қараңыздар. Мынау бізде квадраттық теңсіздік. Ол үшін біз мына 3 пен 5 арқылы өтетін тауларды саламыз. 3 пен 15 арқылы өтетін. 3, 15. Мына теңсіздіктің жауабын жазалайық алдымен. Қараңыздар. Таңбаларды анықтайық. Бізде қалай болады? Плюс минус плюс па, әлде минус плюс минус па? Плюс минус плюс. Дұрыс. Плюс минус плюс. Бізге қандай керек? Плюс. Дұрыс. Плюстар керек, немесе боялғандар керек. Қазір. Так, міне штрихта қойық. Жақсы, біз бірінші теңсіздіктің жауабын көрсеттік. Енді екінші теңсіздіктің жауабын көрсетейік. X кішіне тең 5-тен. 5-тің сол жағын штрихтайын ба, әлде оң жағын штрихтайын ба? Сол жағын. Сол жағын, дұрыс. Мен оны астына штрихтайын. Енді қараңыздар. Қай жерде бізде екі жер үсті мен астыда штрихталған жер? Қай жер бізде ол? Минус шексіздіктен 3-ке дейін. 3-ке дейін. Дұрыс. Міне мына аралық бізде 15-тен плюс шексіздікке дейін. бұл жерде қара, асты штрихталмай тұр ғой, көрдің бе? Астында жоқ. Біз қиылысын аламыз. Қай жерде үсті де асты да штрихталып тұр. Мына жерде қара, үсті де асты да штрихталып тұр. Басқа жерде ондай жоқ. Сондықтан біз осы аралықты әнек аламыз. Жауабы минус шексіздіктен 3-ке дейін. Есеп аяқталды. Енді дәл осылай келесі мысалды қарастырайық. Кәне, айта қойыңыздар. Бірінші нені жазам? Мына Түбірлерін. Иә, түбірдің астында өрнекті не деп жазам? Артық немесе тең 0-ден. Дұрыс. Түбірдің астында не тұрады? Соны біз толығымен аламыз да, үлкеніне тең 0-ден деп жазамыз. X квадрат минус 3x қосылған 2 үлкеніне тең 0-ден.
Бұл бірінші нәрсе. Енді қараңыздар. Мына жерде бізде әрқашан теріс емес сан шығады. Енді мынаның мәні бізде қандай сан болу керек? Яғни қандай болу керек? Ол бізде нөлден үлкен болу үшін. Артық. Дұрыс, артық нөлден болу керек. Сонда бізде x қосылған 3 көбейтілген 4 азайтылған x артық нөлден болу керек. Жүйе бізде. Енді осы теңсіздіктің әрқайсысын жеке-жеке шығарамыз. Біріншісін шығарайық алдымен. Квадрат теңсіздік x квадрат минус 3x қосылған 2 үлкен не тең нөлден. Түбірлерін табайық. Түбірлерін біз табайық виеттің көмегімен. Бізде x1 қосылған x2 неге тең болады? 3-ке. 3-ке. x1 көбейту x2 неге тең? 2-ге. 2-ге. Бұл қандай сандар? 1 мен 2. Бір қосылған бір қосылған x1 бізде 1-ге тең, x2 тең 2-ге. Жақсы. Біз әзірге тек түбірлерін таптық. Осылай қалдырайық. Енді екінші теңсіздікке көшейік. Екінші теңсіздік бізде x қосылған 3, 4 азайтылған x. Нөлден үлкен. Түбірлері неге тең? Минус 3 пен 4. Дұрыс, минус 3 пен 4. Жақсы. Енді сан аралығында белгілейік осы сандарды. Координаталық түзуді салам. Осы жерге мен осы 4 түбірді белгілеймін. 1, 2, минус 3, 4. Қайсысын бірінші белгілеймін мына жерге? Қайсысы болады? Минус 3. Дұрыс, минус 3. Одан кейін? 1-ді. Одан кейін 1-ді белгілеймін. 1-ді бояйым, өйткені бізде 1-дің теңсіздігі мынандай. Одан кейін кімді белгілеймін? 2. 2-ні бояйым ба, боямайым ба? Бояйсыз. 2-ні бояйым. Одан кейін кімді белгілеймін? 4. Боямайсыз. Боямайым ба? Боямайым. Енді қараңыздар. Мына теңсіздік үшін тауларды жеке саламын. 1 мен 2. Бұлай салайық. 1 мен 2 үшін. Одан кейін минус 3 пен 4 үшін тауларды жеке саламын. Оны мен бұлай салайын. Мен үштен қазір жұқара қалайын. Минус 3 пен 4 үшін. Жақсы. Енді таңбаларын анықтайық. Мына теңсіздік үшін таңбалар қандай болады? Плюс, минус, плюс. Плюс, минус, плюс. Бізге қайсысы керек? Плюстары. Дұрыс, плюстар немесе нөлдер боялғандар керек. Мен бірінші теңсіздікті үстінде штрихтеймін. Жақсы, енді екіншінің таңбасын анықтау үшін біз сандарды алып қойып тексеріп көрейік. Бізде екінші теңсіздік ол бізде мынау аралықта көрсетілген. Таңбаларын анықтайық. Минус 3-тің мына жеріне қандай сан бар? Минус 4. Минус 4. Минус 4-ті мұнда қойсақ не болады? Минус. Минус болады мұнда? Плюс. Плюс болады. Плюсті минусқа көбейткен кезде? Минус. Минус. Одан кейін, мына аралықта минус 3 пен 4-тің арасында қандай сан бар? Ыңғайлы. 0. 0 бар, дұрыс. 0-ді мұнда қойсақ? Плюс. Плюс, мұнда? Плюс. Плюс болады. Одан кейін, мына жақта қандай сан бар ыңғайлы? 5. 5 бар. 5-ті мұнда қойсақ? Плюс. Плюс болады, ал мұнда қойсақ? Минус. Минус. Сонда бізде мына аралық минус екен. Ал бізге керек қандай? Плюстары. Плюстары керек. Штрихтайық. Жақсы, енді қарайық. Қай жерде бізде үстіде астыда штрихталып тұр? Минус 3-тен 1-ге дейін және 2-ден 4-ге дейін. Дұрыс. Жауабы. Минус 3-тен 1-ге дейін 1 бізде кіреді. Бірігу 2-ден 4-ге дейін.
2 ғана кіреді. Есеп аяқталды.